Екпе паспортының пайдасынан зияны көппе. Еуроодақта осы тақырып төңірегінде пікірталас қызып барады. Кейбіреулер үшін вакцинацияны растайтын құжат, бұл әдеттегі туристік маусымға оралуға үміт сыйлар жолдама болса, ал басқалар үшін әділетсіз әрі күмәнді шара деп жазады Монт басылымының тілшілері Матильда Дамже мен Гарри Дагорн. Оған қоса дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымы Африканың бірнеше еліне кіру үшін қажет сары карточка деп аталатын екпе құжатын бұрынырақ бекіткен болатын. Сертификаттаудың бұл түрі сары безгек белең алған кезде қолданылған еді. Мұны COVID-19 сынды басқа да жұқпалы ауруларға пайдалану өте орынды, дейді Далхаузи университетінің философия профессоры Франсуаза Бейлис. Монт басылымы Франция мен Германия бастапқыда жоба идеясына сақтықпен қарағанын хабарлайды. Өйткені иммундау сертификаты Еуропалық одақ бойынша адамдардың еркін қозғалуына кедергі болуы мүмкін. Себебі вакцинация науқаны жуырда ғана басталды. Еуропада вакцинацияның сандық паспортын енгізуді бірінші болып Грекия қолдады. Бұл бастаманы оңтүстік Еуропаның тағы бірнеше елі де қуаттады. Олар экономикасы туризмнен түсетін кіріске тәуелді Испания, Мальта және Португалия мемлекеттері. Бұған дейінде әртүрлі сертификаттарды енгізуде тәжірибесі бар Бельгия мен Венгрия, Польша, Дания, Швеция және Эстонияда бастаманы мақұлдайтынын білдірді, деп жазады Монт басылымы. Басқа планеталардағы күл тозаң біздің жерден тыс өркениеттермен танысуымызды тездете ала ма? Вайрет басылымының тілшісі Меган Хёрбст, ақштың Мэриленд штатындағы ғарыштық ұшу орталығының ғалымы Рави Копарапудың сөздерінен үзінді келтірген. Ол азот диоксидінің көмегімен жерден тыс өркениеттерді іздеу идеясының авторы. Егер бөтен өркениет біз сияқты аспанды азот диоксидімен ластаған болса, онда бұл оның бар екенін растайды, дейді сарапшы. Коронавирустық пандемия кезінде оқшаулануда отырғанда ғалымның басына осындай ой келсе керек. Жер бетіндегі азот диоксидінің шамамен 65% жұмысқа автокөлікпен барып келуіміз, өндіріс ұшақтарының қызметі, сондай ақ металл мен газ өңдеу салаларының жиынтық нәтижесі болып табылады. Идеяны ғылыми қауымдастық қуана қабылдады. Дегенмен бұл әдісті қолдануда қиындықтар да жоқ емес. Планета атмосферасында азот диоксидін бұлттармен немесе аэрозольдермен шатыстыру қаупі жоғары. Сонымен қатар күннен көрі кішірек жұлдыздардың айналасында айналатын планеталар азот диоксидінің күшті сигналын жібере алады. Себебі кішкентай жұлдыздар атмосферада бұл газды ыдыратуға қабілетті ультракүлгін сәулені аз шығарады. Нәтижесінде атмосферада азот диоксидінің көлемі артып, біз оны өркениеттің дәлелі деп қате қабылдауымыз мүмкін, дейді авторлар. Вегетариандық диета сүйектерге зиянды. Ет пен сүт өнімдерін тұтынбау адам сүйектерінің сыну қаупін арттырады. Мұны Германияның тәуекелдерді бағалау федералды институтының ғалымдары анықтады. Вегетариандық ұстанымдағылардың сүйектері тек жануарлардан алынатын тағамдарда ғана кездесетін қоректік заттардың жетіспеушілігіне байланысты әлсіз болады, дейді зерттеу авторлары. Бақыттың кілті балалы болуда ма? Көбіміз тек балалармен ғана өміріміз мәнді, мағыналы деген пікірмен келісетініміз сөзсіз. Алайда жаңа зерттеу бұл пікірді жоққа шығарды. Дартмунд колледжінің ғалымдары 10 жыл ішінде миллионнан астам ата-анадан сұхбат алыпты. Оның мақсаты адамдардың өміріне қаншалықты қанағаттанатынын білу. Сауалнамаға қатысқан респонденттердің дені нәрестелі болғанға дейін өзін әлдеқайда бақыттырақ сезінгенін айтты. Көбіне бұл баланы өсіріп жетілдіруге кететін шығынның көптігіне байланысты екен. Оған қоса отбасына жаңа адам қосылған соң тұрғын жайды кеңейтіп, үлкенірек көлік алуға да тура келеді. Ал бұл бағытта мемлекеттік қолдау мардымсыз, деген қорытындыға келіпті австриялық басылымның авторлары. Бала дүниеге келгеннен кейін ата-аналардың бірі кейде тіпті екеуі де жұмысты бұрынғыдан азырақ жасайды. Швейцариялық экономист және бақыт тақырыбын зерттеуші Бруно Фрей жұмыс пен үй арасындағы тепе-теңдік бұзылады, дейді. Бұл келеңсіздіктердің алдын алу үшін ерлі-зайыптылар отбасын жоспарлау кезінде қаржылық аспектілерді қарастыруы керек, сондай-ақ ақша қорын жинау да артық етпейді, деп жазады Франкфуртер Раншау.